Ал, Ерасыл, Диана, кезек өздеріңізде. Ал, қалайсыздар? Жақсы, ана ханым, алғаш көр өзіңізді. Шүкір, аман есен, жақсы. Кеше не істедіңіз? Өз-өзіңізге келдіңіз ба? Біз ойлап қалдық, жедел жәрдем шақыртамыз ба деп. Я негізі шақырып жатқан, мен шынымен де ана жақтан да стресс дейді ғой, уайымнан, стресстан осы қанша уақыт болды уже. Сөйтіп көп ойлап кеткеннен кейін әлсіредім да, талып бір тұрдым десем де болады. Сөйтіп есімді жиып алғаннан кейін керек емес дедім да, скоро есімді жиып аламын, барлығы жақсы деп. Сіз келіп жатсыз, абла келіп жатыр, су беріп жатыр, тәттілер кішкене давление түсті ма білмейміз деп, сондай нәрселерді айтып жатқаннан кейін барлығы жақсы. Эфирден кейін де бар тамақтанып, мамамен отырдық. Сол. Редакция айтқан болатын эфир барысында қазір енді көрген болса уайымдап қалар деп анаңызға хабарласты ма, ол кісі келді ма, жоқ, аманысын үйге жеттіңіз ба, қалай болды? Я мама хабарласты редакция деп айтты, барлық ұжымға рахметін айтам, что мамаға уайымдатпай, мама жақсы деп айтқандарын айт, өйткені менде телефон болған жоқ, ескертіп айтатындай болмадым. Сөйтіп мама эфирден шыққаннан кейін мен өзіме хабарластым, мама уже күтіп отыр екен мені. Ашу енді ашулы болып, сосын айттым, мама мен тамақтан алайық, осындай жерге барамын, сол жаққа келінші дедім. Жоқта отырдық, тамақтандық бірге. Кеше енді сіздер мына жақта тағы да сөзге келіп қалған болатынсыздар. Тапсырмадан кейін сырласу бөлмесіне мен сіздерді соңғы рет деп жіберген едім. Білесіздер ма, білмейсіздер ма, білмеймін. Сіздер сөйлесіп отырған кезде камералар қосулы болды. Сіздердің әңгімелеріңіз жазылды, эфирден көрсеткен болатын біз. Бірау сөз ескертілді ма сіздерге білмеймін. Жалпы сол жерде сөйлесіп отырғаннан кейін бізде барлығын тыңдап отырған болатын біз. Көрермендер де көрді. Нақты енді сіздердің шешімдеріңізді естімес бұрын келіп түскен бізге пікірлер бар екен. Оқып шығайық, көрермен не деп жазып жатыр. Ерасыл Диананы, Диана Ерасылды ұнатады, көп сөздің керегі жоқ. Енді Диана кешірімді бол, бір саты төмен түс, ата-аналарыңды сыйлаңдар деп жазыпты. Мені есімді оқырманымыз. Диана Ерасыл елдің сөзіне мән берме, сендерді көре алмай отырған дұшпандарың көп. Сондықтан бірге болыңыздар, Ерасыл қадам жасап жатыр ғой. Гүлжамал жазған. Ерасыл жақсы жігіт, ер азамат болған соң мінез болады, шын сезімі бар Дианаға, ара қатынастары жақсы болады, бұйырса Дианада мінезін көрсете бермей, Ерасылға сыйластық танытса екен деп жазып жатыр тағы да басқалары. Ерасыл, мінезіңді түзесең, Диана, қырсықтығыңды қойсаң, күшті жанұя боласыңдар деп жазып жатыр. Екі жақтан да мінез бар дейді, екі жақтан да сезім бар дейді. Білмеймін, қаншалықты сіздер кеше сөйлесе алдыңыздар, Диана, өзіңіз ауырып қалғаннан кейін мүмкіндік болды ма, болмады ма. Бірақ қалай болса да бүгін нақты шешімдеріңізді айтсаңыздар, себебі жұп болғандарыңызға екі ай болды, үш ай болу керек еді, бола ма, болмай ма, онда түсінбе қалдық. Әйтеуір жыр болып жатқан бір әңгіме, той бола ма, болмай ма. Сондықтан білмеймін енді, нақты бір ойларыңызды айтсаңыздар. Айта кетсен, осы таныстық осы жақта басталды ғой бізде енді. Бір таныстығымыздың өзі бір жақсылықпен басталған жоқ та. Қалай айтсам болады, ондай кішкене айқаймен, стресспен, сондай нәрсемен басталғаннан кейін аяғына дейін сондай нәрсе болды да. Мүмкін шаршаған болармыз сондай нәрселерден, ұрыстан, айқайдан. Кешеде үйге барып, жақсылап ойландым. Қазір айтарсыз, иә, Диана, бірақ Ерасыл, сіз неге үндемей отырсыз? Негізі бізде бар ғой, ер азаматқа деген бірінші кезекті беру керек, қандай жағдайда болмасын, үндемей қалыпсыз, бәрі дұрыс па? Үндемей қалған себебім енді деген әңгіме басталды. Диана бірінші өз ойын жеткізіп алсын дедім. Жағаласпай тұрайын, кішкене Диананы тыңдап алайын, одан кейін өзімнің ойымды, өзімнің ішімдегіні айтамын деп. Иә, кеше осы жерде айғайшу басталды, одан кейін сырласуға бардық, ары қарай да айғайшу болды. Бір-бірімізді түсіне алмадық ол жерде. Одан кейін Диананың денсаулығына байланысты жағдайлар болды, Диана үй жағына қайтты. Сосын кешке де барып сөйлестік, бірақ бұл жерде былай да. Мен өзімді ақтамаймын, мүмкін кінәнің бәрі менен шығар деп ойлаймын, өйткені мен деген эфирде алдында да айтқан болатын, егер болашақта шаңырақ көтеріп, үйленіп, ажырасып кететін жағдай болса,
әрдайым мен деген еркек азаматын кінәлаймын, еркек азаматынан кінә табамын. Еркек өйткені бүткіл күнәға, бүткіл жамандыққа, бүткіл жақсылыққа бәріне жауап беру керек ретінде солай алам деген мойныма. Бұл жерде былай, менде де мінез жетерлік, Дианада да мінез жетерлік. Өзі де айтады, плюс пен плюс қосылса жарылып кетеді деген әңгіме, минус пен минус, плюс пен плюс бір-біріне келмейді, біреуі уступқа кету керек дегендей. Бұл жерде еркек болып тұрып, мен уступқа кете алмаймын. Енді былай, қызымның ығына жығыла алмаймын деген сөз ғой. Сосын бір-бірімізге уступқа бара алмадық, айғай-шу болды. Енді қолдан келгенше бәрін жасадым, алдында да өзгерем деген. Қолдан келгенше тырыстым өзгеруге, бірақ оның бәрі уақытша. Кеше өзіміз екеуміз сөйлесіп отырдық. Ең бастысы, мен бұл жерде деген, Диана өте керемет қыз, жақсы қыз, оны деген басында да айтқам. Жақсы, ерасыл сөзіңізді бөлейін, ренжімеңіз, біз қазір жарнамаға кетуіміз керек. Бастап жатқан әңгімелеріңіз маған мүлдем ұнап жатқан жоқ. Сезіп та отырған сияқтымын, біздің қатысушылар да көрермендер де біліп отырған шығар, білмеймін. Бір болайық жобасының мистері, бір болайық жобасының мисс атанған Диана мен ерасылдың шешімі қалай болар екен, тәтті жұбымыз бұдан былай бар ма, жоқ па, бізбен бірге болыңыздар. Эфирде бір болайық жобасы, біз жалғастырамыз. Иә, ерасыл. Шыны керек, Анна ханым бар ғой. Бұл жерде аз уақыт өткен жоқ, білесіз ғой, мысалы жұп болғанымызға уже 3 айдай болып қалды. Оның алдында бір 10-15 күндей сөйлесіп те жүрдік. Бастан өткен қызықты да, айғай-шу да, кеше айтқандай қуаныш та, қайғы да көп болды. Біреу үшін көп шығар, біреу үшін аз шығар, бірақ 3 ай деген ол кәдімгідей уақыт деп есептеймін мен өзім деген. Болды орыс керістер, андай болмайтын бір түймедей зат үшін де, түйедей зат үшін де. Бірақ бұл жерде мен айтқым келетіні былай да. Дианаға айтқым келеді, енді ол ақыл ештеңе емес, просто болашаққа кеңес ретінде қазір деген. Айттым, менде де мінез, ода да мінез бар деп. Екі қазірде күліп отыр, мен Дианаға айтқым келеді десең. Бірақ мынандай жағдайлар болды да, кеше де осы жерде әңгіме талқыланып жатқан кезде Диана тұрып маған деген ашуланба, айғайлама, тоныңды бас деп әңгіме айтқан кездер болды. Оны біраз адамнан естідім, бірақ сол кезде айтылған кезде маған ол жай сыпайы айтылған жоқ та. Егер мен ашуланған кезде, көтерілген кезде, мінезімді көрсеткен кезде Диана жай сабырмен, ерасыл сабырлы бол деп айтса, ол болатын еді. Ал ол да заимны, былай ғой, бір адам айғайласа, оған заимны екінші адам айғайласа, не болады? Ол жерде уже айғай-шу, ұрыс керіс, төбелес болып кетеді. Менен бұл жерде талап етеді сабырлы болуды, бірақ неге өзіңді сабырға шақырмайсың деген менде сұрақ келеді де мына жерде деген. Сол себепті кеше де сөйлестік, айғай-шулар біраз болды осы күнге дейін. Кеше де тапсырмада мен айтып бастадым, бізде бәрі жақсы, сыртта сөйлестік, шештік, бәрі нормально. Бұйыртса 9-шы тойға дайындаламыз деген де әңгімелер болды. Сонымен ойлаймын мен деген сол жерде теманың бәрін жауып тастау керек еді, ары қарай ештеңе айтпай ақ қою керек еді деп ойлаймын да. Сонымен нормально жабылған кезде нормально орнымызға барып отырып, сыртқа шығып, сыртта шешілмей жатқан түйінді, мәселені шешіп алатын едік деп ойлаймын. Былай ушықпайтын еді, айғай-шу болмайтын еді. Одан кейін әңгімелер болып жатыр ғой жаңа. Айбек ағамызды ортаға шығатын кезде сабырлы болыңдар, өз ақылын айтып жатыр. Дианаға сен жылама, сен үйтпе, бүйтпе деп жатыр. Бұл жерде андай әңгімеде, егер мені жылатпаса, мен жыламаймын ғой деген. Ағай, егер мені біреу айғайлауға мәжбүрлемесе, мен де айғайламаймын ғой деген әңгіме келеді. Бұл жерде бір-біріне былай сылтау, сен үйтпесе, мен бүйтпейтін едім, мен бүйтпесем, сен сөйтпейтін едің. Бір-біріне сылтау іздеп таба беруге болады. Бірақ ондай жас бала емеспіз деп ойлаймын. Осы жерде бәрі басталды, жаңа Диана өзі айтып кетті ғой. Мен ұсыныс жасаған кезде де айғай-шу ұрыс болған андай негативпен басталғаннан кейін біздің қанымызға, бойымызға сынып қалған сияқты сол негатив деген, уже бір үйреніп қалғандаймыз соған деген. Бір әңгіме болса бітті, эмоцияға беріліміз, айғай-шуға беріліміз. Ең бастысы бұл жерде Дианаға айтқым келеді, кішкене мінезін бәрін тыю керек, жинау керек, андай сабаға түсу керек. Кеше өзі де айтып жатыр былай, тұрмысқа шыққаннан кейін ол мінездің бәрі халат жайында басылады дейді. Бірақ неге сол тұрмысқа шықпастан бұрын
қазірден бастап сол мінезді жөндеп басып тастамасқа деген сұрақ келетті. Менде де қазірден бастап соның алдын алып жасай берсен, ертен тұрмысқа шыққаннан кейін ол деген сразу өзгер кетпейді адам бір күнде деген. Одан кейін де бір ай мүмкін деген, мүмкін екі ай, мүмкін бір күн, екі күн дегендей сол нелер болып тұрады мінезі. Соған дейін алдын алып жасап тастаса, бәрі нормально болатын еді деген оймен де. Диана, менің білеуімше Ерасылдың әкесі сізге хабарласты бүгін, иә? Не деп айтты? Эх. Бір емес, уже бірнеше рет десем де болады, бірнеше рет хабарласып, татуасындар деп айтатқаны. Менің ойымша бұл жерге тағы да айтам, үлкен кісілердің араластырудың қажеті жоқ еді. Қанша жерден болса да, бүгін иә, хабарласты, айтты, қосылыңдар, мен үшін, жалпы осы мамасы үшін деген сияқты нәрселер болды. Жасырмаймын, естігендер де болды. Вот, сосын мен айттым, жалпы бір емес, екі емес, уже үшінші рет сіздер біздің қосылуымызға, жалпы біздің тезірек татуласқанымызды қалайсыздар? Мен сіздер үлкен болғаннан кейін үлкендердің жаңағы сөздерін жерге тастамаймын да, всегда әрқашан я, я деген жауап болады менде. И бүгін мен айттым, я, сіз үлкенсіз, бірақ қанша рез уже ортаға түсіп, жалпы қосылыңдар деп айтып жатырсыз, бірақ ешқандай өзгеріс жоқ. Қайта айтып не істеп жатсыр, кейіндер де может біз тұрмысқа шыққан кезде де дәл сондай жағдай болатын шығар деген ой болып тұр да. Менің ойымша бұл жерде ата-анасының, жалпы ешкімнің қосылғанын қаламаймын. Не себепті? Өйткені ер азамат өзі шешу керек, жалпы не болу керек, ортада не болмау керек. Үлкендерді араластыру менің ойымша ол жаман нәрсе. Бір емес, екі емес, үшінші болып жатқаннан кейін бағана айтты мен. Неғылса шешімімді айтамын, я эфирді айтамын, көрсеңіздер болады, қосып қойыңыздар, бірақ мен өз жүрегімді, өзімнің шешімімді таңдағым келеді. Өйткені қазірден бастап мынандай жағдай болып жатқаннан кейін, мен ажырасып келді деген әңгіме болғанын қаламаймын, немесе бір баласы бар деп айтқанын қаламаймын, тағдырым ондай болғанын қаламаймын. Сол себепті қазірден бастап сонда шешім қабылдауыма тура келеді. Неге? Қорқамын, қыз болғаннан кейін ертең өсек аян жүреді. Еркек адам әрқашан көтере біледі ол нәрсені. Ол еркекке қанша сын пікір айтылып жатыр, қанша нәрсе айтылып жатса да, еркек адам айтылады қояды, ал қыздыққа мәңгі бақи қалып қалады. Менің ойымша да сондай, барлығы да соға өледі деп ойлаймын, қыздар әсіресе. Сол себепті жаңда айтып жатыр ғой, міне жағын, Диана сен мынандай ақыл деп. Жалпы өмір сыртта біз басқаша сөйлесеміз расымен де. Ұрсып та аламыз, бірақ кейде сабырлықпен сөйлесетін кезіміз болады. Может, эфирде мен де ол да көрсетіп қойған шығармыз мінездерімізді. Плюс-плюс болып тұр расымен де. Сосын маған ешкімнің ақылы керек емес. Мен қандаймын, мені Ерасыл қандай қылып таңдады, осы жұптық қалып келер алдында мен қандай қылып таңдады, солай қалу керек деп ойлаймын. Өйткені менің мінезімді барлығын біле тұра сол нәрсені айтады да, сен бүйтуің керек, сен сөйтуің керек. Мен де Ерасылды қандай қылып қабылдадым, сондай нәрсе болып қалай берсін, маған разница жоқ. Өйткені ары қарай арақатынасымыз жалғаспайды деген әңгіме да. Өйткені бір бірімізді өзгермесек, не ол қайтпайды, не мен қайтпаймын деген. Жақсы, Диана, Ерасыл сіздің әкеңіздің хабарласқанынан сіз хабардарсыз ба? Былай айтайыншы, мен хабардар болдым, только осы жаққа келген кезде жаңа айтты, қасымда адамдар болды деп. Білмеймін, былай әкеммен сөйлесіп жатты деді, ол кезде айтты, естіген бойынша енді білмеймін, естіген құлақта жазық жоқ, жаңа айтты, Мариямда естігенге сенбеу керек, көргенге 50% сену керек дегендей. Былай кішкене тоже әңгімелер болып жатты, кикілжін болып жатты, болды жоқ жасамаймыз, андай мынандай типа болды бәрі, шырқау шегіне жетті ғой деген әңгімелер болып жатты деді. Бұл жерде былай айтайыншы, біріншіден Диана сен деген айтасың, үлкендерді араластырмау керек деп, иә. Бұл жерде біз деген не үшін отырмыз, шаңырақ көтеру үшін отырмыз, біреуіміз деген әйел іздеп, сен деген өзіне күйеу іздеп оттың, таныстық, жүріп бастадық. Ей, неге үйдегілерді араластырмайсың? Мен неге сонда үйдегілермен сені таныстырмау керекпін? Мен деген тура ертең той болады, тойға бір күн қалған кезде барып, мен сені таныстыру керекпін ба деген сұрақта, үйдегілер араласты, мен сені таныстырғым келді, өйткені мен бұйыртса осы Дианаға үйленемін, Диананы келін қылып алып білемін. Сіздер де танып біліңіздер, сөйлеген сөздерін, әңгімесін бәрін көріңіздер, әңгімелеріңіз жарасып кетсін ары қарай деген оймен таныстырады ол жерде. Керісінше ертең біз ұрсықпасақ,
со атанам менде қосады ғой, бізді татуластырады ғой, ондай ой ешкімде болмайды. Ол жерде міндет менің деген, сенің үйіндегілермен танысу, сенің міндетің, менің үйімдегілермен танысу, и бір-бірінің көңілінен шығу. Мен шықпай тұрмын. Соны ұмытпасам болды. Одайын, я, маған да кеше анам да хабарласты, әкем де хабарласты, не болды, қандай шешім қабылдадыңдар. Мен бұл жерде айттым, анам айттым, типа, не болса да, қандай шешім қабылдасам да, ертеңінде өздері де айтады, сен де үйдегілер солай айтады, үйленсеңдер, сендермен бірге тұрмаймыз, ертең бір-бірімен тұратын сендер деп. Содайын, мен де айттым, үйдегілерге де қандай шешім қабылдасам да, не істейтін болсам да, менікі дұрыс болсын, әлде бұрыс болсын, бірақ менің шешімімме араласпай-ақ қойсаңыздар бола ма, өтініш деп сұрадым. Ерасыл, тұратыңызшы, Венера, сіз неге қуанып отырсыз ба, билеп отырсыз ба, әлде айтылып жатқан әңгіме қызығыңыз ба? Бәрі тып-тыныш отыр, мына жақта қалай болар екен, не болар екен, мен де сөз таппай отырмын, не істесем екен деп. Жоқ, жақсы әуен ойнап жатқан сияқты, жылама жанымның саундтрегі білуім бойынша. Және де, білмеймін, өте нытливы, лирика бірнен соң бір эфир за эфиром болып жатыр. Білем, бұл дүние қиынға соғып жатыр екі жасқа. Кешегі жағдайдың барлығын көріп отырмыз. Айтқым келмейді, көріп келдік қасиетім бар, жоқ әлде бір ақтырынан қасиеті бар деп. Бірақ менің айтуым бойынша барлығы нақты келген сияқты. Ерасыл жақсы көреді, Ерасыл бәріне де дайын болып отыр, бірнеше рет емес, қанша рет барды. Енді Дианаға келетін болсақ, білмеймін себебі анасы бар, ескон, папасы бар қазір барлығы тесіне сөйлесіп жатқандарына. Бірақ шынды айтсам, уши в трубку вянут, ана ханым, рас айтам. Білмеймін, оны қатты қиындатудың да қажеті жоқ еді. Егер де расында да бір дүние болмаса, бір-біріне сондай бір ыза болып тұр да, кеше күннен бері мен білмеймін, Диананың айтқан сөзі әлі мен миымда қалыптасып тұр. Сенің осы күнге дейін берген сыйлығыңа ұрғаным бар ма деді ма, бір сөз болды. Соншалықты білмеймін енді, керемет бір драма көрінісі болып отыр, не деймін. Бәрі шешіле жатар деген ойдам, рахмет. Драма? Иә, тақиялы періште деп қосады ғой. Бұл жерде былай айта кетейінші, мен деген... нақты қадамдар жасаймын дедім мен, нақты қадамдар жасадым. Былай, мысалы, Або бір рет деген Шымкентке барып, Назира келмей болған кезде барып, келісім беріп алып келді ғой. И одан кейін тоже Самат ағамыздың да жағдайлары болған кезде Астанаға кетуім керек еді, кетпеуім керек еді, сондай тақырыптар болды. Мен бастағаннан кейін қадамды нақты жасадым, болашағым ретінде көрдім. Әкем де бар, мен де бар, Шуға да барып қайттық, одан кейін деген анасы келді, анасының да алдынан барып өттім, кешірімді алдым. Барын жасадым қолдан келгенше, бірақ кеше де айттым Дианаға деген өзіне шыдамның да шегі бар. Өзіне де жеке айтқан болатынмын, керек болса саған бір қадам, жүз қадам, мың қадам болсын жасаймын. Бірақ қыз маған теріс қарап тұрса, мың бірінші қадам жасалмайды деп айтқан болатынмын. Алдымнан бері деген осы танысып, сөйлесіп, бастағаннан бері де айтып жүрдім ғой, мынау менің бірінші қадамым, мынау менің екінші қадамым. Білмеймін, барлық қадамдарды жасап жатырмын деген ойдамын, жасағанмын да деген ойдамын. Бұл жерде анау кешегі Венера ханым еске түсіріп кетті ғой, берген сыйлықтарына ұрдымда қол қойдым деген әңгімесі. Ұрып қол қоясың ба, либо вертушка айналып тебесің ба, оның бәрін өзің білесің да. Бірақ былай бұл жерде біріміздің бетімізден алып аса қатты кетіп қажет емес деп ойлаймын. Қаншама миллиондаған халық көріп отыр. Жақсы, Ерасыл ренжімеңіз. Нағыз ер азамат ешқашан жарнамадан кейін жалғастырамыз, Диана, сабыр сақтаңызшы. Нағыз ер азамат істеген айтпайды. Ал эфирді жалғастырайық, Ерасыл. Бұл жерде былай ғой. Осы арақатасын бәрін бастаған өзіммін, бірінші қадамды жасаған өзіммін. Ол кезде мен бұлай ойлаған жоқпын, бұндай мен басыма келіп те кеткен жоқ. Осылай болатыны. Айғай шу, бір-бірімізді түсінбеу. Бірақ... Яна, сөйлей берсін. Ана... жаңағы сырттағы нәрселердің айтпаймын ғой негізі, вообще ондай нәрсеге жоқпын да, айтқым да келмейді. Сыртта да жаңа айтып отыр ғой, мен Ерасыл эфир алдында бір шақтарын жасап жатса, мен эфир сыртында да жасап жатырмын деген әңгіме ғой.
алдында айтқан болатынмын. Я мен көп айта бермейм, жақсы көрем деген әңгімелерді, бірақ іспен дәлелдеймін, что ол адамды мен жақсы көргенімді, қалай жақсы көретінімді жалпы. Менің ойымша, тек жақсы көру ғана болмау керек екен. Сыйластық болу керек екен, бір-бірін түсіну деген болу керек екен. Тек жақсы көрімен шектелсе, болды мен оны жақсы көрімен оған үйленуім керек, тұрмысқа шығуым керек деген болмау керек екен. Мен соны түсіндім. Ойымызды арқашан екі жерден шығады. Мен басқаша айтсам, Ерасы басқаша айтады. Өйткені, қалай айтсам болады, екеуміздің ойлауымыз басқаша да. Ерасы басқаша ойласа, мен басқа пікірде болам деген сияқты. Соны өзі де әсер етеді бізге. Сол менің айтарым, өйткені тек жақсы көру, жақсы көрмен ертең үйленіп, қайттан ажырасып, жаңа айтқанындай балалы болып шығу, Ерасылға да керек емес, жалпы маған да керек емес. Мен ондай атақ алғым келмейді. Мен сараптап, таңдап, менің ер азаматым ретінде көріп, содан кейін сол адамға тұрмысқа шыққым келеді. Мен Ерасылдан көрмедім емес, Ерасылдан көрдім, бірақ жетіспет мінезіміз да енді. Өйткені сөйлес бастағаннан кейін шығатты оның барлығы. Сол себепті сөйлестік, көрдік, бұл таныстық алаңы ғой енді. Біз танысу үшін барлығын жасатыр. Ерасылда мүмкіндік беріп көр, сөйлесіп көрек деді. Бірақ сізде қазір сезім бар ма? Жақсы көру аздық етеді деп айтып жатсыз, сыйластық құрмет керек деп айтып жатсыз. Сезім бар ма бастысы? Жоқ, Анна ханым, сезім жоқ деп айта алмаймын. Бар. Не үшін ұнаттыңыз енді? Не үшін жақсы көрдіңіз? Мен білетін Диана жайдан жай жүре бермейді ғой, бір іліп алатындай бір дүниесі бар ғой. Жүрегіңізге тиетіндей бір нәрсесі бар ғой Ерасылдың. Жайдан жай мүмкіндік берген жоқсыз сіз, Диана. Иә. Неге? Жоқ, айтам ғой, мен ойым жаңа харизма дейді ғой жігіттің. Сондай бар болса, кішкене қылықтарымен ғашық қылады деген сияқты. Қызда да сондай. Несімен ғашық қылды? Харизмасы бар, иә, харизмасы бар жігіт. Одан басқа? Еске алып көрсеңіз, енді керемет сәттеріңіз болды. Жоқ, керемет сәттер, иә, өте көп. Мен айтып жеткізе алмаймын, сан жетпес десем де болады. Бірақ айтып отырмын жаңа, тек жақсы көрумен ғана қалса, сыйластық, бір-бірін түсіну деген болмаса, кейіндері ол арақатынас болмайды деген сөз. Кейіндер тұрмысқа шыққан кезде қиын болады. Маған да, оған да деген сияқты. Ерасыл, сіз неге Диананы таңдадыңыз? Сізде бір кездері, қателеспесем, эфир басталған кезде, маусымда өзіңіз бірінші келдіңіз. Дұрыс қой, басынан бастап отырсыз. Қаншама қыздарды қабылдадыңыз. Жақсы-жақсы арулар келді, танысып та көрдіңіз. Бірақ басындағы Ерасыл және Диана келгендегі Ерасыл екеу екі бөлек адам. Қазір тіпті басқа Ерасыл. Бұл жерде былай Диананы таңдағанын. Айтқан болатын, қылықтары ұнады, қылығымен бауырады. Күлкісі, жымиғаны, тоғжандай тартымды ғой. Тартып тұрады, соғысымен бауырады. Тура сол жаңағы Диана айтқан сөздер ғой, тек қана сезім болмау керек жаңа айтты. Ол көп сыртта да іште де болады, пікір таласын болған кезде де пікір талас болып жатады. Мен басқа тарапты айтсам, Диананың ойында басқа тарап болады. Сол жағдаймен де сыртқа шығып, бізде біраз сөздер болып жатады. Неге сен ол тарапты қолдайсың, неге мына тарапты қолдамайсың, бірімізге түсіндіріп, мен түсіндірем, мен еркек болған соң, мен ер азамат болған соң, мен осы тарапты қолда тұрсам, сен де маған қарай ығыма жығылып, менің дегенім болу өсін айтам ғой. Алдында айттым, еркек деген көмір деген түсі әппақ болады десе де, ол қателесіп тұрса да жанындағы адам, иә, түсі әппақ болады деу керек деген әңгіме болады. Мен де солай қалыптасып қалған, соны көргем, өйткені, соны ары қарай да жасағым келеді, жасаймын да. Сомен біз келісе алмадық бұл жерде деген. Диананың өзінің ойы бар, өзінің миы бар, өзінің ойлау қабілеті бар.
мен басқа ойлау қабілетім бар. И сомен арамызда кикілжің көп болды. Керасыл, сол ұрыс-керіс туралы айтай бересіндер, айтай бересіндер. Басында қосылған кезде басқа шайды ғой бір-бірлеріңізге сезімдеріңіз деген. Ол жерде отырып алып жоққа шығардыңыз. Дианнан жақсы көрмейін, барлығы айтып жатқан кезде. Жоқ, менде ұнату емес, жоқ, ұнату емес. Әйтеуір есімде сіз ана жерде отырдыңыз. Алтайдың орнында ма екен, әлде Ботаның орнында ма сіз отырған кезде мен сіздің жаныңызға барған болатын. Ерасыл, сезім бар ма, жоқ па деп. Әйтеуір қинап-қинап айтқызған болатын біз. Сіз сол сезімнің махаббатқа ұласатынын қашан қалай түсіндіңіз, сол туралы айтсаңызшы. Жайдан жай аспаннан келіп түспейді ғой ол. Иә, аспаннан келіп түспейді, айттым ғой. Басында дос болып сөйлесіп жүрдік, дос болдық, танысып білісіп жүрдік, сол қылықтары ұнады. И уақыт өте келе, андай Инстаграм желісінде де бірге прямой эфирларға шығып жүрдік. Сөйлесіп жүрдік, осында келгенде де сөйлесеміз, бірге отырып қалған кезде сөйлесіп. Сол кездегі айтқан, ұнатып тұрмын, сөйлескім келеді деген әңгімеңізбен, қазіргі әңгімеңізбен сезіміңіздің айырмашылығы бар ма? Айырмашылығы жоқ, онда ешқандай сол кезде қандай болды, қазір де сондай. Бірақ сол сезімге ерік беріп жүре берсек, ары қарай тау ұшыға береді. Жай жанып жатқан от одан ары лапылдай береді да. Енді не істейміз? Не істейсіздер енді? Осылай отыра береміз ба? Жырлап отыра береміз ба? Айтыңыздар енді, бір шешім болсын. Мәжбүрлеп қоса алмаймыз. Үлкендер араласын, біз араласайық, тұратын өздеріңіз. Жобада барсыздар, ертен жоқсыздар, барлығын шығып кетеміз деген сияқты ғой. Нақты бір шешімге келейік енді. Айттым ғой, бұл жердегі 3 сағаттық өмірмен өмір сүрмей қояйық. Ертеңде сыртта өміріміз бар. Сыртта да бет көрсетін адамбыз. Бәріміз бір осы жердеміз, туып өскенбіз, осы жерде көрсеміз. Бірақ кеше Диана да мен де сөйлестік, бір шешімге келдік. Дос болып қалайық деген. Не болды Айдос? Аманшылық па? Бәрі дұрыс па? Дұрыс па бәрі? Жарақаттанып қалған жоқсыз ба аяғыңыз? Дос, ер азамат пен қыз баласы дос бола ала ма? Жоқ, достықта емес мәселе сәлемдесуде ғой. Сәлеміңіз дұзы болсын, аманыңыз дұзы болсын. Бір-бірімізге ешқандай кек сақтамайық. Я қызықты сәттер өте көп болды. Сол себепті бірін жаманатты қылмайық деген ниетпен. Мен өкінбеймін Ерасылмен танысып сөйлесіп көргеніме. Енді бір-бірлеріңізге не тілейсіздер? Солай сұрақ қоятын болдық. Мен айтайыншы бұл жерде. Армандағы азамат жолықсын деймін. Жақсы жігіт жолықсын. Сары түсті таңдапсыз. Иә. Осыған. Көңілінен шығатын жақсы жігіт жолықсын, бақытты болсын. Бұл жермен өмір тоқтап қалған жоқ. Отбасының, үйіндегілердің аманатын ақтасын. Бәрі жақсы болсын. Ертең эфир бітіп жатқан жағдайда да жиналып жатсақ, бірімізге сәлеміңіз болсын дегендей. Бірімізді бетімізден күліп, сыртқа шығып әңгіме айтқанша, бетімізден күлеміз ғой, ары қарай да сондай әңгіме болсын, сыйластық болсын деп. Диана, сыйласып қалайық, иә. Мен де соны айтқым келеді. Сыйласып қала аламыз деп ойлайсыз ба? Махаббат бар болғаннан кейін? Ай, білмеймін. Өкінішті бір 9-шы той, 9-шы той деген сайын көзі өтіп кетті ма, басқасы болды ма? Бұдан былай Ерасыл Диана жұбы жоқ деп қабылдаймыз. Шешімдеріңіз түсінікті, ал енді бір-бірлеріңізге сезім ол бір күнде өшпейді. Бар нәрсені біз жоққа шығарылмаймыз. Сондықтан Диана, Ерасыл бір болайық жобасында қала ма? Жоқ па?
нақты жауабын ертен сіздерге айтатын боламыз. Қалған жағдайда біреу қала ма жоқ, әлде екеу де қала ма, әлде кете ма екеу де үміткер, қабылдаймыз ба жоқ па, шынында айтсам басымда көп деген сұрақтар тұр қазір. Ертен жалғастырамыз, аман болыңыздар. Сақтап жүрсің бе, нәзік көңінде, өшпейтін маған деген реніш. Ойлап көрсіне, қалай кешірем. Сезім күшім, сені үшім.